Полиция қызметкерлері кішкентай ақтөбеліктердің тілегін орындады. Құқық қорғаушылардың жұмысымен танысуды армандаған Елизавета мен Глеб Фатеевтерді үйінен арнайы алып кетіп, облыстық полиция департаментіндегі музей жұмысымен таныстырды. Мұражай меңгерушісі Айша Өтеулина сирек кездесетін экспонаттарды көрсетті. Өткен ғасырдағы құқық қорғау органдары қызметкерлерінің қиында қажырлы жұмысы және қазіргі заманға полиция қызметкерлері туралы айтып берді. Глеб атыс және су қаруы бар арнайы ақпараттық тақтаға қызықталды. Елизавета жедел басқару орталығының жұмысына таңдана қарады. Мектеп оқушылары өз ризашылығын білдіруді ұмытпады. Глеб скрипкада ақсиса композициясын орындаса, Елизавета полиция қызметкері туралы өлең оқып берді. Кто оберегает наш спокойный сон, кто покупки носит в каждый дом. Верная полиция, смелые охранники, как средневековые воины и всадники. Вы несете вахту каждый день и ночь, каждый день готовы чем-нибудь помочь. Будьте здоровы, мы вашим домам, здоровья и удачи мы желаем вам.